2 жыл, 2 ай, 2 күн. Арыстағы жарылысқа тура осындай уақыт салып, Жамбыл облысында болған жағдайға қатысты президент Қасым-Жомарт Тоқаев біршама тапсырма берді. Мемлекет басшысы Жамбыл облысында төтінші жағдайға байланысты шараларды тез қолға алуды тапсырды. Президент шұғыл жиналыс өткізіп, алдымен қайғылы оқиға салдарынан қаза тапқан азаматтардың отбасыларына көңіл айтты. Зардап шеккен адамдардың тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдірді. Қайтыс болғандардың отбасыларына көмек көрсету бойынша нақты тапсырмалар берді. Мемлекеттік уәкілетті органдар қаза тапқан азаматтардың отбасыларына көмек көрсетудің барлық шараларын қабылдауы қажет. Жұмылдырылған барлық сала мамандарының жанкештілігінің арқасында жағдай бақылауға алынып, одан да көп шығынға жол берілмеді. Құтқарушыларға, дәрігерлерге, полиция, прокуратура және әкімдік қызметкерлеріне алғыс айтамын. Дегенмен өрттің салдары қиынға соқты. Адамдар зардап шекті. Көптеген азамат баспанасын тастап кетуге мәжбүр болды. Елді мекендердің инфрақұрылымына зақым келіп, бірқатар ғимараттар қирап қалды. Осыған байланысты шұғыл шаралар қабылданды. Бірақ әлі де көп қалпына келтіру жұмыстарын жүргізу керек. Президент 2 жыл бұрын Арыста болған жарылысты еске алып, қару-жарақ қоймаларында әлі де шешілмеген түйінді мәселелердің бар екенін айтты. Арыс оқиғасынан кейін арнайы тапсырма бергенін, енді осы бағыттағы жұмыстарды жеделдетіп аяқтауды жүктеді. Ал Жамбыл облысындағы төтенше оқиғаға байланысты бірқатар шараларды шұғыл қолға алуды жүктеді. Бас прокуратура мен Ішкі істер министрлігіне оқыс оқиғаның мән-жайын және кінәлілерді анықтау үшін сотқа дейінгі тергеу амалдарын мұқият жүргізуді. Мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, азаматтардың қауіпсіздігі мен дүние мүлкінің сақталуын қамтамасыз етуді міндетті. Оқиға туралы жалған ақпараттың таралуына жол бермеу үшін шаралар қабылдау жөнінде де тапсырмалар берілді. Бірінші мәселе. Төтенше жағдайдың салдарын жою үшін ведомствоаралық мемлекеттік комиссия құрылсын. Оған премьер-министрдің орынбасары Роман Васильевич Скляр басшылық етсін. Роман Васильевич, сізге қазір жиналыс аяқталған соң Жамбыл өңіріне шұғыл баруды тапсырамын. Жұмыстың басы қасында болып, барлық шараларды оқиға орнынан ұйымдастырыңыз. Екінші мәселе, қаза болған азаматтардың отбасын әлеуметтік қорғау және зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсету үшін барлық қажетті шаралар қабылдансын. Бұл мәселе премьер-министрге Асқар Ұзақбайұлына тапсырылады. Үшінші, денсаулық сақтау министрлігі төтенше оқиға салдарынан жарақат алған азаматтарға жан-жақты медициналық көмек көрсетуді ұйымдастырсын.